Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгін ақпанның 19-ы. Тақырып Абай ұлы ақын. Здравствуйте, ребята! Сегодня у нас урок казахского языка. 19 февраля. Абай ұлы ақын. Абай великий поэт. Сабақтың мақсаты оқыған, тыңдаған сөз тіркестерін мәтінді түсіну. Сөйлемдерге сұрақтар құрастыру. Жалғауларды дұрыс қолдану. Запишите новые слова в тетрадь, ребята, и прочитайте личные окончания и запомните их. Шығарма – произведение одного известного писателя, автора. Әр елдің өзінің тілі бар. У каждой страны есть свой язык. Или у каждого народа есть свой язык. Чтение, говорение. Первый тапсырма. Читаем внимательно текст и вместо точек поставьте нужные слова. Нужные слова внизу находится аударды табиғат ақын. Аударды перевел табиғат природа, ақын поэт. Ребята, второй тапсырма пишем письменно. Көп нүктенің орнына керекті қосымшаны жалғап жаз. Вместо точек поставьте нужные окончания. Оқылым, жазылым. Чтение, письмо. Үшінші тапсырма. Третье задание. Мәтінді оқы. Прочитай текст. Өзің қалаған үш сөйлемге сұрақ қой. Поставь вопросы к 3 выбранным предложениям. Абай Құнанбайұлы ұлы ақын, дара тұлға. Абай Құнанбаев – великий казахский поэт и личность. Абай өмір, өнер, білім, табиғат туралы өлең жазды. Абай писал стихи о жизни, искусстве, образовании, природе. Оның өлеңдерін қазақ халқы сүйіп оқиды. Его стихи любит и читает казахский народ. Абай орыстың танымал ірі ақындарының өлеңдерін қазақ тіліне аударды. Абай переводил на казахский язык стихи русских поэтов. Абайдың шығармалары әлемнің 33 тіліне аударылды. Абай стихи были переведены на 33 языка. Айтылым, говорение. 5-ші тапсырма. 5-й тапсырма. Үлгіге қара. Посмотри на образец. Мәтін мазмұны бойынша диалогты жалғастырыңдар. По содержанию текста продолжите диалог. Саша, сен Абай Құнанбайұлы туралы не білесің? Саша, что ты знаешь о Абай Құнанбаеве? Абай Құнанбайұлы қазақтың ұлы ақыны, дара тұлға. Абай Құнанбаев – великий казахский ақын. Дара тұлға – великая личность. Оның өлеңдері не туралы? О чем его стихи? Есте сақта, запомни. Абай Құнанбайұлы ұлы ақын. Абай Құнанбаев – великий поэт. Абай өмір, білім, табиғат туралы өлең жазды. Абай написал стихи о жизни, знании, природе. Абай орыс ақындарының өлеңдерін қазақ тіліне аударды. Абай переводил стихи русских поэтов на казахский язык. Абайдың өлеңдері әлемнің 33 тіліне аударылды. Стихи Абая были переведены на 33 языка. Үйге тапсырма. Домашнее задание. Абай қазақтың ұлы ақыны. Абай – великий поэт казахского народа. Жаңа сөздерді жаттау. Выучите новые слова. Өмір, жизнь. Шығарма, произведение, сочинение. Аударды, перевела, переводил. Ірі,
крупный, крупная, крупные, крупные. Улы, великий, великая, великое. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар балалар.